Қарауын тапсан қар жанар. Шотландиялық компания ішімдіктен биоотын шығаруды кеңінен қолға алып отыр. Тың идеяны жүзеге асыру үшін шарап өндіруден қалған қалдықты заттарды пайдалану көзделуде. Өнертапқыштардың жаңа өнімі туралы Ернат Қашқынов әңгімелейді. Виски Шотланд экспортының басты өнімі деп саналып келді. Енді сыртқа таралатын осы ішімдіктің қатарына биоотын да қосылғалы тұр. Жергілікті компания шарап жасалғаннан кейін қалатын заттардан биобутанол өндіруді жоспарлауда. Жаңа технологияны ойлап тапқан профессордың есебінше, Шотландиядағы аталған ішімдікті жасайтын кәсіпорындар жылына 750 тонна қайта өңделген арпа мен айыру құралын бойында қалатын 2 миллиард литр сұйықтықты далаға төгеді. Виски шығару кезінде пайдаланылатын барлық өнімнің 10% ғана осы ішімдікті жасауға жұмсалады. Қалғаны қоқысқа тасталады. Біз оларды араластырып, басқа технологияға салып, жоғары сапалы өнімге айналдыра аламыз. Яғни жанармай мен дизельге балама болатын биобутанол жасаймыз. Биоотын өндіру технологиясы негізі бір ғасыр бұрын белгілі болған, бірақ ол кезде арзан жанармайдың көптігіне байланысты керексіздей көрінген. Енді міне ғалымдар биоотынға мұнай өнімдеріне балама ретінде қайта мән беріп отыр. Осыған дейін олар қан құрағы мен жүгеріден этанол өндіріп, айда аспанға шығарған болатын. Ал мына биобутанол тиімділігі жағынан ол жетістікті 10 орап алады екен. Бутанол 4 көміртегі бар атомнан тұратын спирт, оның энергия қоры өте мол. Жанармайдан кем емес, бутанолды сақтауға, таратуға болады. Оны қолдану үшін көліктің қозғалтқышын айырбастаудың еш қажеті жоқ. Бұдан басқа бутанолды тек көліктерге ғана емес, кеме қатынасында да қолдануға болады. Қазір осы бағытта сынақ жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар ұшақтарға арналған реактивті отын жасау үшін де пайдалы болар еді. Қазір алғашқы тәжірибе Бельгиядағы виски шығаратын кәсіпорындарда жүргізілуде. Ал жаппай өндіру ісі Шотландияда басталмақ. Британ үкіметі биобутанол шығаратын арнайы фабриканы салуға 11 миллион фунт бөлді. Аталған өндіріс орны 3 жылдан кейін іске қосылып, жыл сайын 1 миллион литр биоотын өндіреді деп жоспарлануда. Ернат Қашқынов, Әсем Хасенқызы, 24 KZ.